Нөмірі 29-шы мектеп оқушыларының ата-аналары Шымкент қаласының білім басқармасының алдына жиналды. Себеп, мектеп жаңа оқу жылында 6-шы және 7-шы сынып оқушыларын оқу ғимаратына сыйғыза алмапты. Наш директор школы. Біздің мектеп директорымыз бұрын шеберхана болған 29-шы мектептің жанындағы ғимарат апатты деп танылғанын айтты. Нысан пайдалануға жарамсыз екен. Сондықтан біздің балаларымыз басқа жерде дәріс алуы керек деп отыр. 700 орынға шақталған мектепте қазіргі таңда 2 есе көп оқушы оқиды. Сынып бөлмелер санын арттыру үшін мекеме өзге ғимаратты жалға алу туралы шешім қабылдаған. Алайда жаңа қоныс ата-аналардың көңілінен шықпады. Тар дәліздер мен бөлмелер, ортақ дәретханалар, мұның бәрі ата-аналар мен шәкірттердің арасында наразылық тудырып отыр. Жанжал басталғаннан кейін директор Майра Мамахова басқа нысанға көшу шешімінен бас тартылды деп сендірді. Бізде бала саны өте көп еді. Ата-аналармен түсіндірме жұмысын жүргізіп, алыс жақтағы тұратын мекенжайына байланысты 100-ден аса баланы біз ауыстырдық қазіргі. Расписаниені реттеп, қазіргі таңда орын тапшылығы жоқ, қазір балалар өз орындарында оқып жатыр. Жаңа оқу жылында шаһардағы 13 мектеп оқушысы межеден артық білім ордалар тізіміне енді. Білім басқармасындағылар проблеманың бар екенін растап отыр. Дегенмен бөлім басшысы Әшірбек Әдиев кейбір білім ошақтарындағы 3 ауысымдық оқыту мәселесі мектеп жанында қосымша ғимараттар салу арқылы шешімін тапқанын айтады. Алайда басты үміт жайлы мектеп ұлттық жобасында. Қазіргі таңда 3 ауысымға өтуі, өтіп кетуі мүмкін деген бізде қалада бір 13 мектеп бар. Ол проблемаларды биылғы жылы шешіліп жатыр. Неге? Себебі біздің қаламызда 12 жайлы мектеп ашылып жатыр. Бізде осы бана 13 мектептің проблемасын шешу жолға қойылған. 2025 жылдың соңына дейін республика аумағында заманауи үлгідегі 217 мектепті пайдалануға беру жоспарлануда. Президент Қазақстан халқына жолдауында бұл мәселе өте өзекті екенін атап өтті. Үкімет пен әкімдерге бұл жұмысқа белсенді түрде жұмылу тапсырылды. Шымкентте жайлы мектептер негізінен бұрын оқу орындары болмаған шағын аудандарда ашылады. Бұл балалардың білім алу үшін қаланың басқа бөлігіне сандалуына жол бермейді. Биыл мегаполисте 11 жаңа мектеп оқушыларға есігін айқара ашады. Шынар Оразова, Нұрлан Алтынбеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.